Салеметсізбе, құрметті көрермендер. Сіздерді өз каналымда көргеніме разымын. Ағылшын тілін үйреніп, білімдеріңізді ары қарай арттыра беріңіздер демекпін. Бүгін ертегілер рубрикасын тағы бір ертегімен толықтырмақпын. Бұл Red Riding Hood деп аталады, қызыл телпек. Бұл ертегі сіздерге таныс және әртүрлі версиялары бар. Енді соның бірін бастап оқып көрейін. Сонымен бастаймыз. Once upon a time, there was a little girl who was loved by all who knew her. Баяғы өткен заманда бір кішкентай қыз болған, және оны барлығы танитын. Her grandmother made her a little red cloak with a red hook. Оған әжесі қызыл капюшоны бар плащ тігіп берген. The cloak was so nice and warm that she often wore it. Бұл плащ сондай әдемі және жылы болғандықтан ол оны көп киетін. She wore it so often that people called her Red Riding Hood. Оны көп киетіндігі соншалық, адамдар оны қызыл телпек деп атап кетті. One day her mother said to her, Red Riding Hood, I want you to take a basket of good things to your grandmother who isn't very well. Some bread, a cake, and a piece of fresh butter. Бір күні оған анасы айтты, қызыл телпек, әжеңе барып келгеніңді қалаймын. Ол ауырыңқырап жатыр. Оған нан, пирог, жаңа дайындалған май салынған себетті алып бар, деді. Her mother put the things in a basket. Анасы заттарды себетке салды. Don't run, she said, or you may fall down with your basket. Жүгірме, әйтпесе мына себетпен бірге құлап қаласың. But don't go too slowly, or you will be late. Бірақ жай жүрме, кешігіп те қаласың. Just go quickly and carefully. Тез әрі сақтықпен жүр. And don't talk to any strangers you may meet. Және жолыңда кездескен бейтаныс адамдармен сөйлесуші болма. I will go just as you tell me, mother, said Red Riding Hood. And she put on her red cloak and left the house. Барлығын сіз айтқандай жасаймын, анашым, деді қызыл телпек. Сөйтіп өзінің қызыл плащын киді де үйден шығып кетті. Your grandmother lived in a wood about half an hour's walk away from the village. Оның әжесі ауылдан жарты сағаттық жердегі орманда тұратын. Red Riding Hood went carefully. She didn't run and she didn't walk too slowly. Қызыл телпек сақтықпен жүріп отырды. Жүгірген жоқ, бірақ жайда жүрген жоқ. When she was going through the wood, she met a wolf. Ол орманның ішімен жүріп бастағанда қасқырды жолықтырды. Red Riding Hood had no idea what a wicked and cruel animal the wolf was, so she was not afraid of him. Қызыл телпек қасқырдың қаншалықты қатыгез және жаны ашымайтын жануар екенін білмеді. Сол себепті ол одан қорыққан жоқ. She quite forgot that her mother had told her not to speak to strangers. Анасының жолда кездескен бейтаныспен сөйлесуші болма деген ескертуін ұмытты. Good morning, Red Riding Hood, said the wolf. Қайырлы таң, деді қызыл телпек, деді қасқыр. Good morning, wolf, said Red Riding Hood. Қайырлы таң, қасқыр, деді қызыл телпек. Where are you going to early? Asked the wolf. Таң атпастан қайда бара жатсың, деп сұрады қасқыр. I'm going to visit my grandmother who is not very well, answered Red Riding Hood. Мен ауырып қалған әжеме бара жатырмын, деді қызыл телпек. What have you in your basket? Себетіңде не бар? I have some bread, a cake, and a piece of fresh butter. Онда нан бар, пирог және жаңа дайындалған май бар. Where does your grandmother live? Сенің әжең қайда тұрады? She lives in the wood. Her house is under 3 oak trees and there are nut bushes beside it. Ол орманда тұрады. Оның үйі 3 емен ағашы тұрған жерде орналасқан және оның артында үлкен жер жаңғақ ағашы бар. This pretty little girl will be a tasty dinner for me, said the wolf, and he looked hungrily at Red Riding Hood. Мына кішкентай әдемі қыз дәмді түскі ас болар еді мен үшін, деп ойлады қасқыр. Қызыл телпекке қарны аша жеп қойғысы келіп қарады. She will be more tasty than the old
woman. Корейлге қарағанда одан да тәттірек болуы мүмкін. But if I am careful, perhaps I can eat them both up. Егер сақтық сақтасам, онда екеуін де жеп алам. He would have eaten a Red Riding Hood at once, but he could hear the sound of an axe nearby. Қызыл телпекті бірден жеп қояр еді, бірақ жақын маңда балтаның даусын естіді. That meant that there were men not far away and he didn't want to be caught. Бұл жақын маңда ер адамның жүргенін білдіреді, және ол ұсталып қалғысы келмеді. So the wolf walked along with the Red Riding Hood for a while. Сөйтіп ол қызыл телпекпен бірге біраз жерге дейін барды. Then he said, look at the pretty flowers, Red Riding Hood. Мына әдемі гүлдерге қарашы, қызыл телпек. Why don't you gather some flowers for your grandmother? Сен неге өз әжеңе гүл жинап алмайсың? She will be very pleased with some fresh flowers if she is not well and can't go out. Егер сен оған гүл теріп баратын болсаң, ол қуанып қалар еді. Мүмкін ауырғаннан ол сыртқа да шықпаған шығар. What a good idea, it's quite early. Қандай жақсы идея. Әлі ерте. I have time to pick flowers. Менің гүл жинауға уақытым бар. Said Red Riding Hood. Деді қызыл телпек. She looked around and saw many lovely bright flowers. Ол айналасына қарап, әдемі гүлдерді көрді. So she walked under the trees and picked the flowers. Ол сөйтіп ағаштың астына барып, гүлдерді жинай бастады. Each time she picked one, she always saw another prettier flower farther on. Ол әрбір гүлді жұлған сайын, одан да әдемісі алдынан кездесіп отырды. She went deeper and deeper into the wood. Сөйтіп ол орманға тереңірек кіре бастады. At the same time, she listened to the birds in the trees as they sang their sweet songs. Сол уақытта құстардың әдемі дауыстарымен сайрап жатқанын да естіп жүрді. But the wolf went straight to their grandmother's house. Бірақ қасқыр бірден әжесі тұрған үйге барды. When they reached the house, she knocked at the door. Toc, toc. Ол үйге барғанда есікті қақты. Тук, тук. Who's there? Asked the mother in a weak voice. Бұл кім? Деді әжей әлсіз даусымен. It's Red Riding Hood, said the wolf, and he tried to make a gruff voice and soft. Бұл қызыл телпек қой, деді қасқыр, өзінің жуан даусын шамасы келгенше жіңішкертіп. I've brought you some bread, a cake, and a piece of fresh butter. Мен саған нан, пирог, және жаңа дайындалған май алып келдім. Lift the lunch and walk in, said the grandmother. I'm too weak to get up. Түскасыңды қалдыр да ішке кір, деді әже. Менің тұруға шамам жоқ. The wolf lifted the lunch and he walked into the house. Ол түскасын қалдырып, ішке қарай кірді. The old lady was lying on a bed. Кәрі кісі төсекте жатқан болатын. The wolf went straight up to the bed and swallowed her up. Қасқыр тура төсекке барып, оны бірден жұтып қойды. Then he put on a night dress and a nightcap, got into the grandmother's bed and drew the curtains. Сөйтіп ол түнге киетін көйлегін және бас киімін киді де, әжесі жатқан төсекке жатып, пердені жауып тастады. When Red Riding Hood had gathered as many flowers as he could carry, she hurried on to her grandmother's house. Қызыл телпек жетерліктей өзі көтере алатындай гүлді жинағаннан кейін әжесінің үйіне қарай асықты. She was very surprised when she got into the house and found the door open. Үйге келгенде есіктің ашық жатқанына таңғалды. And when he entered the room, everything seemed so strange. Ол үйге кірген кезде барлық нәрсе біртүрлі көрінді. She felt quite frightened, but she didn't know why. Ол бір қорқынышты сезіп тұрды, бірақ не үшін екенін өзі де ұқпады. Good morning, grandmother, she cried, but she received no answer. Қайырлы таң, әже, деп айғай салды, бірақ ешқандай жауап алмады. Then she went up to the bed and drew the curtains back. Жоғарыға қарай, төсекке қарай көтерілді де, терезені ашты. And there lay her grandmother, but she had pulled her catnap over his face and she looked very strange. Ол жерде
әжесі жатқан болатын, бірақ түнге киетін бас киімін бетіне дейін басып алған, және ол біртүрлі көрінді. Oh, grandmother, what big ears you have, said Red Riding Hood. Әже, сіздің неге құлағыңыз дәу болып кеткен? Деді Қызыл Телпек. The better to hear you with my dear, said the wolf. Сені жақсырақ есту үшін, қымбаттым, деді қасқыр. Oh, grandmother, what big eyes you have. Әже, сіздің неге көзіңіз үлкейіп кеткен? The better to see you with my dear. Сені жақсырақ көру үшін, қымбаттым. Oh, grandmother, what big hands you have. Әже, сіздің неге қолыңыз дәу болып кеткен? The better to hug you with my dear. Сені жақсырақ құшақтау үшін, қымбаттым. Oh, grandmother, what big teeth you have. Әже, сіздің тісіңіз неғып үлкейіп кеткен? The better to eat you with my dear. Сені жақсырақ жеу үшін, қымбаттым. With these words, the picked wolf jumped out of bed and swallowed poor little Red Riding Hood. Осы сөзді айтар-айтпастан ол төсектен секіріп тұрды да, кішкентай Қызыл Телпекті жұтып қойды. Then after such a good meal, he went back to bed for a rest. Осындай тамаша түскі астан кейін төсекке жата қалды. Soon he was asleep and snoring loudly. Кешікпей ол ұйықтап кетті да, қатты қорылға басты. Later on, a hunter went past the house and he heard the wolf's loud snores. Сәлден кейін аңшы үйдің жанынан өтіп бара жатып, қасқырдың қатты қорылдағанын естіді. Of course, he thought it was the grandmother. Әрине, ол бұны әже деп ойлады. How loudly the old lady is snoring, he thought. Қаншалықты қатты қорылдайды мына кісі деп ойлады ол. Perhaps she is not well. Мүмкін оның жағдайы нашар болып жатқан шығар. I'll just open the door and see if she is all right. Мен есікті ашайын да, оның жағдайы жақсы ма екен білейін. So he went into the house and saw the wolf asleep in the old lady's bed. Ол ішіне кіргенде қасқырдың әжейдің төсегінде ұйықтап жатқанын көрді. I know who you are, said the hunter. Мен сенің кім екеніңді білемін, деді ол. You've done bad thing for years. Well, you will never have a chance to kill anyone else. Сен жылдар бойына өте жаман нәрселерді жасадың. Жарайды. Басқа біреуді өлтіруге. He raised his gun to shoot when he thought that perhaps the wolf had swallowed the old lady and that she might still be saved. Ол мылтығын қадап шіріппесін басайын деп тұрды да, ойлады, мүмкін бұл қасқыр кәрі әйелді жұтып қойған шығар, және оны әлі де құтқаруға мүмкіндік бар шығар. So he took a knife and carefully cut open the wolf as he lay asleep. Ол ұйықтап жатқан кезде аңшы оның қарнын байқатпай жарып ішін ашты. The little girl jumped out and cried. Oh, how frightened I was. It was so dark inside the wolf. Кішкентай қыз оның ішінен секіріп түсіп, жылап жіберді. Қандай қорқынышты еді. Қасқырдың іші сондай қараңғы. Next, the old woman grandmother came out, alive but very weak after her horrible adventure. Бұдан кейін кәрі әже де шықты. Тірі, аман-есен, бірақ мұндай саяхаттан кейін әбден әлсіреген. They were quite happy now. Олар бақытты болды. The hunter took the wolf's skin home. Аңшы қасқырдың терісін үйіне алып кетті. The grandmother ate all the good things which Red Riding Hood brought, and she soon felt quite strong. Қызыл Телпектің алып келген асын әжесі жеп алды да, өзін бойына қуат жинады. As for Red Riding Hood, she decided always to follow her mother's advice. Ал Қызыл Телпекке келетін болсақ, ол ылғи анасының айтқан ақылмен жүретін болыпты. Міне, ертегі осымен аяқталды. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі сабақтарда жүздескенше. Сау саламатта болыңыздар.